жерден өнімді мақсатлы пайдаланып отырған қитақ жер иелері өз шаңырағының тұрақты дарамат дерегіне ерісуменен бірге жылдың 4 маусымында де халқымызды ауыл қожалық өнімдерімен үздіксіз тәмейлеп келмекте. Бұл бағдарда Қарызөк районындағы қитақ жер иелерін көпке өрнек етсек арзиды. Районындағы Қарызөк поселкалық құрылыс жиынында да тәжірибелі қитақ жер иелері баршылық. Аймақта көпшілік шаңырақтар әрбір қарыс жерден өнімді пайдаланып өз үй алдына түрлі егілдер егіп, шаңырағының молшылығын тәмейлемекте. Поселка құрылыс жиынында жасаушы Азат Абджамилов өз қитақ жерінің бір бөлігіне кіші теплица, бір бөлігіне мүйе бағын шөкілместірген. Әттегі теплицадағы қияр, редиска сияқты палыз өнімдері әлдеқашан пісіп жетілскен. Ол диқаншылықпенен бірге паларешілігіменен де шұғылданып, онан да әр жылы мол дарамат алып келмекте. Үй алды 18 соток жерім бар. Ішінде Hemme miyudum bar hesabında. Mineki 30 tüp yüzüm körüp durupsalar. Almalar var 10 tüp. Jaz alma, güz alma. Bil endi 1-2 tüp kozada ektik. Anjir ektik 20 tüp. Tutup atır bırak aldı endi. Endi buna baktın arasını boz koymak için mineki körüp durupsalar. Pomidor, baklajan, balgar, borş. Hemme neden iş bizde boz yer bulmaydı. Seni buna kosumsa 2 sotuk yerimde benim teplitsem var. Теплица аз бир 7 жыл болду. Ар жылы егемиз. Азыр ичиндеги клубникалар, помидор, кыярлар, редискини качан жеп басылады балдар. Кайтадан экти, улам пишейин деп турупту. Ичинде баары азат бар, себеп базардан сатып алмагыбыз керек ауылда откандан кийин. 20 ящик паларин бар. 7 казин эң бир дейди го паларин. Азыр энди жылына 400-ла 500-ла мёд аламыз. Жаксы баары түйөлөрүбүз бар. Ақылықларымызға үйренген, азанда мен шықсам қасыма кеп, біреу кетпілдеп атады, біреу отап атады. Минетке үйретіп атырмын әм мені. Минеттің арқасында барлық зат әйтеуір тынбау керек. Менің сол адамларға шақырарым, есігінің алдында қитақ жер бос қоймау керек. Сондай-ақ районның есім мақам құрылыс жинай аймағында жасаушы Қердібай Жарасовтар да өз үй қапталы қитақ жерлерінен нәтижелі пайдалану арқалы шаңырақ дастарханының толы болуын тәмейлеп, һәм жерден мол зүрәт алу арқалы соған жарасы дарамат та тауып отырған замандастарымыздан. Жер қитағымызға ең біріншіден біздер биылғы жылы 1 март күнінен бастап ектік егінді. 6 март күні картошка ектік жерлерге. 8 марттан бастап кешелерді ектік, қазір көгертіпті. Картошканың алды енді гүлдеп, қазір түйнеклеп 5-6 күннен жеуге болады пайдалануға. Әр атызымызға егілген асылдарға бір хилі егін емес, 3-4 түрлі егінді егіп қойыппыз. Сол егіндерден біреуі кеткеннен кейін, мысалға картошканы алып жиналып болғаннан кейін арасына егілген қауын, жамбылшалар бар ерте балдарға. Алып болып қарқыларын шыққаннан кейін соларды екінші өнім алу үшін сол арасына қауын жамбылша егіп қойыппын, айрым жерде тәрнек егіп қойыппын, оның қатар арасына кешір егіп қойыппын кейін шығатұғын. Ол үшінші өнім болады. Анау мынау болғанда жаңағы кешірден алып пайдаланамыз. Атыздың қазір 4 сотық жеріне помидор егіп қойыппыз, ерте помидор. Алды гүлдеуге келіп тұрыпты. Ауыл қожалық диқаншылығының қазір үй қапталы жерінде 28 түрлі дақылдың түрі бар қазір үйдің қасында. Қоңшылардың бәрі біздерден үлгі алып, олар егіп отырыпты осындай заттарды. Райондағы Бердақ ауыл құрылыс жиынында көпшілік шаңырақтар үй қапталында қитақ жерлерінде кіші теплицалар шөкілместіріп, ауыл қожалығы өнімдерін жетістіріп жатыр. Аймақ тұрғыны Ахмет Пірімбетов әр жылы үй алдында қитақ жерлеріне түрлі палыз өнімдерін егіп, мол дарамат алады. 6 сотық жерім бар. 6 сотық жерімді пайдаланып жатырмын. 3 сотығына помидор ектім, тамағадан пайдаланам. Теплица құрдым, марттан бастап егіп жатырмын. Міне гүлдеп жатырды. Гүл помидор, қиярларым түйнекке отырып жатырды. Бала шағыма су жегіземін, ауызға базарға апарамын. Сені қосымша мына картошка егіп қойыппын. Алма бар, жүзім бар. Бәрін қаладан сатып алмаймыз, өзіміздің участкіміздің тамағымыздан пайдаланамыз. Жер бұл табиаттың инсаниятқа берген бейбақа нәмі есапынады. Солықтан да жерден үнемді пайдалану һәм оннан мол өнім алу һәр біріміздің вазипамыз. Солай екен, Шақап фермер қожалығы да сахи ана жерден нәтижелі пайдалануды мақсат еткен. Өткен жылы фермер қожалығы картошкадан мол өнім жетістірген болса, биыл да жақсы өнім алу ниетінде. Фермер қожалығымызда 140 гектар жер майдан бар, соның 45 гектар майданға пақта, 22 гектар майданға ғали еккенбіз. Ярым гектар жер майданына картошка еккенбіз. Әзір міне гүлдеп алдырып та тәрбие жұмыстарын алып барып жатырмыз. Өткен жылы біздің фермер қожалығы картошкадан мол өнім алдық.
Baharda 3 tonadaki kartoşkını arzan bağda kalka sattım. Osu bugün gün günün birden kudakalese arzan bağda kalktı. Azı oğıt önümemen təmirli olup sapınadı maksatımız. Elbette aymaqlarda yegine jaksı daramat alıp atırgan tajeribeli kitak şer iyileri talaygana. Olar her bir kündü ganimeti bilip ana jerge mekriminen karaydı. Karizu rayonu boyunca hazırgı yegis mapazı dəuründe korlarının bantlıgan daramatın asırıldığın tikarğı deregi boğulgan yegislik yerlerden önümü paylanı boyunca orlarda ütnasiyat tımsalar alıp barılıp olarga emeli jardimler kursetu isterde natijeli şükürn istirilgen. Rayonumuzda jami 13 ağıl pukaralar jiyini, hem makam pukaralar jiyini bolıp, bu aymaqlarda 7906 hojalıkta 856 gektar tamarka jer iyeleri iye bolıp tabuladı. Hazırgı uaqtta bu tamarka jerlerinin önemli paydalanu maksatında pevral ayından basılıp rayonluk deputatlar kengesi tarafından, rayon hakimliği, sondayaq işçi topar ağzaları tarafından üyme üy jürüp, kıytaq jerlerinin önemli paydalanu. Hojalıkta oturgan şağaraqlardı kuru oturmasından tamarka jerlerinin önemli paydalanu maksatında ügüt nasihat jumsları alıp barıldı. Rayonumuzdaki jasların bantligin tämilu maksatında bantlikke kömekleşu orayı tarafından bir jasımızga subsidiya ajıratıp 50 jasımızdı 20 sotikten jer orun ajıratıp hazırgı uaqtta palız eginleri hem azga uqat önümlerin jetilistirilip atır. Rayon hakimligi tarafından hazırgı uaqtta sosiyal korgoğo mütes şağaraqlardı turaqlı türde nal önümlerimin jetkerip beru maksatında 30 milyon som akşa ajıratıp turaqlı türde kojalıklarına jetkerip berildi. Rayonumuzdaki sosiyal korgoğo mütes şağaraqlardın kıytaq jerlerinin önemli paydalanu maksatında 80 ısıkkana kurup berildi. Sondayaq jerlerine su jaramaya tırgan şağaraqlardı analizlegenimizde 33 kojalıkka jer astı su kranları kurulup, hazırgı uaqtta tamarkı jerlerinin önemli paydalanu üçin barlıq imkaniyatlar rayon hakimligi tarafından jaratılıp berilip atır. Demek memleketimiz tarafından korlardın üy kaptalı kıytaq jerlerinin önemli paydalanu bağdarında alıp barılıp atırgan jumıstardan gözlengen baslı maksat eng aldıminen her bir şağaraq dasturkanın tolu boluun tämilü bolup tabıladı. Dolay eken her birimiz bunday imkaniyatlardan önemli paydalanayık.